Бразилия бийлиги жексенби күнү бүлүкчүлөр басып алган мамлекеттик ғимараттарды өз карамагына кайтарды. Президент сарайы, парламент үйү менен жогорку сот ғимараты азыр түгөлдөй полициянын бақылауына өткөн. Эл астанасында каңтардын соңуна дейин төтөнчө жагдай тартиби енгизилди. Бразилия астанасы Бразилия қаласында жексенби күнү бурунку президент Жайыр Болсонарудун миңдаган жактасы соңгу сайланган президент Лула да Силванын бийликтен кетүүн талап этип мамлекеттик ғимараттарга шабуулдаган. Бул сәтте президент Лула Сан-Паулу штатында іссапарда жүргөн. Ол түндө Астанага кайтып келип, кыйраган ғимараттарды аралады. Президент шабуулду вандализм жана фашизм деп атады. Бунун артында бурунку президент тур деди жана бүлүкчүлөрдү жазалауга уәде этти. Бузаклар көзүнө көрүнгөндүн бәрин билдирген. Каупсуздук күчтөрү жумусун дурус аткармат деп ойлойбуз. Әрі муну истегендин бәрі аныкталатынын, жазага тартылатынын айткым келет. Демократия менен бостандык, сөз эркиндиги бәрине бирдей, бирок адамдар демократияны жетилдирүү институттарын курметтөөгө миндетти. Жогорку сот жексенби күнү түндө эл астанасы губернаторун тартипсиздикке тоскоол кое алмады деп кызметтен босатты. Губернатор эл бийлигинен кечирим сурады. Әділет министрі жүздеген адамның ұсталғанын мәлімдеді. Бразилиядағы тәртіпсіздікке көрші елдерде қатты алаңдаушылық білдірді. Аргентина, Колумбия президенттері бастап, көбі Лула да Силваға қолдау білдірді. АҚШ, Франция президенттері мен Германия канцлері жексенбі күнгі дүрбелеңді демократияға шабуыл деп атады. Испания үкімет мен қоғамы еркін. Демократиялық жолмен сайланған президент Лула да Силваға қолдау көрсетеді. Бразилиядан жетіп жатқан ақпарат, оңтүстік пен солтүстікте, шығыс пен батыста демократияға қауіп төндіретін зұлым күштердің қайта ояна бастағанын білдіреді. Бразилия Қытайдың стратегиялық серіктесі. Қытай Бразилия үкіметінің жағдайды тұрақтандырып, қоғамдық тәртіпті қалпына келтіруге бағытталған қауіпсіздік іс-шарасын қуаттайды. Президент Лула де Силваның басқаруымен елде тыныштық орнайтынына сенеміз. Бұрынғы президент Жайыр Болсонару да әлеуметтік желідегі парағында тәртіпсіздікті айыптады, бірақ оған өзінің қатысы жоғын жазды. Бразилияда президент сайлауы қазан айының соңында өткен. Лула да Силва аз ғана басымдықпен жеңген. Алайда тропикалық Трамп дейтін бейресми атағы бар Жайыр Болсонаруды қолдаушылар жеңілісті мойындамады. Жексен бүгінгі оқиғаны сарапшылар 2021 жылғы АҚШ президенті Дональд Трамп жақтастарының Вашингтондағы конгресті басып алуына ұқсатып жатыр. Нұрбек Субхан, Айжан Абдырахманова, Азаттық ТВ.